Жын кірген сарбаз деген тақырыппен желіге тарап кеткен видеоға қатысты жұрт түрлі қорқынышты пікір айтуда. Бірі жас сарбазға қысым көрсеткендіктен өзін солай ұстап жатыр десе, енді бірі расымен жас жігітке жын кіргенде болжап отыр. Өйткені видео барысында өзін бір түрлі ұстанған сарбазды қасындағылар Құран аяттарын оқып тынышталдырған көруге болады. Өз кезегінде психолог мамандар мұндай жағдай күйзелістен болуы мүмкін деп болжап отыр. Жан ұшыра айқайлап жіберде жіберге салып жатқан сарбаз Қызылорда облысы бойынша қорғаныс істер жөніндегі департаментінен 2021 жылғы 25 қыркүйекте мерзімді әскери қызметке шақырылған екен. Сондай-ақ Қызылорда облысының әскерге шақыру комиссиясы оны әскери қызметке жарамды деп танып қабылдаған екен. Алайда аяқ асты 29 қыркүйекте құрысу ұстамасының белгілерімен Үшарал қаласының орталық ауруханасына жеткізіліпті. Сосын 30 қыркүйектен бастап оны Алматыдағы Ұлттық қауіпсіздігі комитеті госпиталінде тексеріп жатыр дейді ведомство баспасөз қызметі.